Жаңалықтарымызды бастаймыз. Ата-баба рухын қастерлеп, бейіт басына барып, зиярат жасап, еске алу жалпы қазақ халқына тән нәрсе. Оның ішінде түркі тілдес халықтарының мәдени құндылықтарының бірі болып табылады. Осыған орай, өткен аптада қаламызға зиярат жасаушылар келген болатын. Толырақ келесі бейнесіктен көресіздер. Күштебендіріліп, материалистік құндылықтар басым саналатын кеңестік кезең төрегелі бері ата дәстүр қайта жанданып, кең қанат жаюда. Өлілерге құрмет тірілер үшін қажет. Халық өз ата дәстүріне қайта оралуда. Ата бабасын қастер тұту кейінгі ұрпақтың өткенді құрметтеп, тарихты ұмытпауына игі бастама екені анық. Кеше Астанадан, Қарағандыдан тағы да басқа өңірлерден келген 200-дей зиярат етушілер Қожа Ахмет Яссауи кесенесіне келіп, Арғынның Қаракесек руынан шыққан белгілі тұлғаларға ата бабаларына тағзым етті. Енді келі Түркістанға жиналып отырмыз. Кеше ұлы ақын Мағжан айтқан екен, Түркістан екі дүние есігі ғой, Түркістан ер түріктің бесігі ғой. Ол жерде не бір келі адамдар жатыр. Әзірет Сұлтаннан бастап, Әнет Баба, Қаз Дауысты Қазыбек, Қанжығалы Бөгенбай Батыр, Шақшақ Жәнібек Тархан, не бір билер, хандар, сұлтандар. Соның арасында біздің бабамыз Ханаби Датқа Ханаби Серкеұлы жатыр. Бұл кісі Арғын Қаракесек Шұртпал тегінен болады. Кешегі Кенесарын бас батыр болған Ағыбай батырдың туыстар болады міне. Сондықтан бүгін біраз ел жиналып қалдық. Бұл кісі 18 жыл Бұқарада оққан, Бұқараның уәзірлігіне дейін көтерілген тарихта. Кейін Ташкент қаласында атқасы болып, кейін Түркістан қаласында атқасы болған. Зиярат етушілер мұнан кейін орталық Қаракөз мазаратына барып, аруақтарға бақыштап Құран оқыды. Алыстан келген имамдарға Үшқоңыр мейрамханасында қонақжай дәстүрмен ас берілді. Елбасымыздың басшылығының арқасында ойдың елі, қырдың елі араласып жатыр. Абай атамыз айтқандай, қыр елі ой елімен араласып, құшақтасып, көрісіп, мауқын басып деп, мінекей мауқын басып алып келген делегация көп мүшелер қасиетті Әзірет Сұлтанға келіп тәу етіп жатырмыз. Рахмет сіздерге, мінекей өткенді еске алмай, келешек жастардың ұрпақтың санасына салмай, біз тәрбие жұмысын, патриоттық жұмысты, отан сүйгіштікті біз жақсы жастардың санасына сіңіре алмаймыз. Сол себептен өткенге рахмет айтып, өткендерді еске алып отырмыз бүгінгі күні. Арғындардың басын қосып ас беріп жатқан азаматтарға бара тапсырмайтын көптен көп рахмет. Алла қаласа, біздің қазағымыздың бірлігін беріп, Қазақстанның туы көктен көріне берсін, ағайындығымыз, туысқанымыз нығая берсін. Халықта өлі риза болмай, тірі баймас деген сөз бар. Қай қырынан қарасақ та, ата баба рухын сыйлап тағзым ету жөн ақ. Олжас Тілесұлы, Ержан Бейбітов, Әбубәкір Анарбайұлы, Тұран Түркістан.